Қазақстанда коронавирус инфекциясы таралып, карантин жарияланғанына да бір жылдай уақыт болды. Осы уақыт ішінде әсіресе індет өршіген тұста үйлер мен отбасыларын ұмытып, күндіз-түні уақыттарын ауруханада өткізген дәрігер қыз-келіншектер осы көктем мерекесін қалай қарсы алып жатыр. Әріптесім Жанар Қожанова байқап көрген еді. 2020 жыл қазақстандықтарға оңай соқпады. Қиындық әсіресе медицина саласында жүрген ақалаттыларға салмақ салды. Дәрігерлерді коронавирустың таралу мүмкіндігіне былтыр наурыздың басынан бастап дайындапты. Сондықтан болар бойларын алда не болады деген қорқыныш билеген ақалатты нәзік жандар былтырға әйелдер мерекесінде арқаны кеңге салып тойламадық дейді. Бар арманымыз тек осы ауру, осы індет тездетіп тоқтап, баяғы бейбітшілік өмірімізге келсе екен, балдарымыз баяғыдай мектепке барса екен. Анандай киімдерді тастап, жеңіл киініп, науқастарымызды қабылдап, бұрынғы жұмыс уақытымызға келсек екен деген арманымыз болды. Мерекеден құттықтау күтеміз, сыйлық күтеміз, қуаныш күтеміз. Мына мені бүгінгі күлім, студенттердің берген мереке қарсаңына берген сыйлықтары. Торт берді, тортпен шай іштік. Жұмысы ауыр болса да көктем мерекесін қызметте жүріп сезініп жатқан Нұржанат бүгін осындай әдемі гүл шоғын алыпты. Індет өршіген тұс Нұржанатқа да оңай соқпапты. Жас маман әсіресе сол кезде күн сайын аурухана төсегінде жатып, 4-5 адамның қайтуы оны жақындарына естірту жаныма қатты батты дейді. Бірақ бүгінгі мерекелік көңіл күй сол қиын күндерді ұмыттырғандай болыпты. Барлық құттықтап шықты. Одан кейін әр палатаға кірген кезде де науқастар құттықтап жатыр. Кәдімгідей сезіліп, бір жады жұмыс деп мейрамды да ұмытып кетіппіз шыны керек. Алайда 8-ші наурыз мерекесі айтулы дата болғанымен ақалаттылар үшін әдеттегі жұмыс күн болып өтеді. Өйткені ауруханадағы науқастарды қарап емдеу керек. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро, ақиқатын айтайық.